Мысыздар алталар, бүгін алдарыңызда Алматыдағы Атажұрт және Америкадағы Серікжан Біләшұлы. Осыдан санаулы минуттар бұрын Қытай экспансиясына қарсы тұрушы, Қытайдың Қазақстанмен визасыз режиміне қарсы тұрушы, Қытайдың Қазақстанмен жаңағы визасыз режиміне қарсы тұрушы Бекзат Мақсұтханұлы түрмеден шықты. Бекзат, қал жағдайың қалай? Амансың ба? Ассалаумағалейкум. Жақсы, жақсы. Аман есен. Уағалейкумассалам. Я ол жерде сол қамап қояды екен. Ол жердің тазалығы ең бірінші сол тазалығы нашар екен. Орын барлығының сұрақ тамағымызды береді. Сосын телефон ештеме ешқандай қолдануға рұқсат жоқ. Бәрін алып қояды кіреді. Түскен жарты сағат, түскенген жарты сағат күш уақытқа шығарады. Қайтадан тамақ қояды. Кешке тамақ беріп, тек қана мына туыс туғандардың, таныс қолдаушылардың апарған сусындығын, жаңағы ана жеміс жидек бірдемелерін кіргізеді. Біздің сыртқа хабарласуымызға ешқандай мүмкіндік жоқ. Сыртта не болып жатыр, қандай жаңалықтар болып жатыр, біз ода ешқандай мүмкіндік жоқ ондай. Мынандай интернет телефон пайдалануға тыйым сала ма? Жоқ, ол ешқандай телефон тіпті ана қарапайым қара Нокияның өзін кіргізбейді. Бұл енді Америкада ұзақ мерзімге сотталған ауыр қылмыскердің өзі компьютер пайдалана алады, телефон пайдалана алады. Ал Қазақстанда 15 күндік қылмыскердің өзі осындай құқы болмаса, бұл енді шынында сұмдық екен. Иә, сол ешқандай хаққа бара алмайсың, оны сыртқа әлемде не болып жатқанын білмейсің. Туғандарымның жағдайы не болып жатқанын білмейсің. Оның үстіне біздің отбасыда, біздің әулетте болған жағдайға байланысты да енді қазір міне әкеміздің 40-ы жақындап қалды. Інілеріменен ақылдасып жаңағы оны орнықтыру керек еді. Ол жағынан да нете алмадық, хабарласа алмадық. Енді інілерім не істеп жатқанын оны да білмеймін. Сондықтан осы жағы өте қиын екен. Біздің мына сыртпен байланысымызды өте қатты шектегені, бұл адамның құқығын шектелуінің енді ең үлкен бір көрінісі екен. Одан кейін тамақтар шуақ тамақ беріледі, бірақ өте нашар. Енді сол тамақты мысалы бір жақсырақ бір жақсы аспаз тауып тат сол материал бізге берген сол продуктарды тамақтарменен жақсы бір аспаз болса, содан кәдімгі көп көрім тамақ істеуге болады. Бірақ сол жаңағы тамақ дейтін несі нашар ма, жоқ әлде осыларға бола береді, әйтеуір өлмей отырса болды дей ма? Тамақтардың несі сапасы өте нашар. Айтып амалсыз басқа мүмкіндік жоқ болғасын жесің. Сондай енді. Ал түрмеде басқа қорлау, азаптау фактілер болмады ма? Жоқ, ондай не болған жоқ ешқандай да. Нақты олай қысым істемес етілген жоқ. Бірақ енді кішкене қалай болады деп алғашында ойладым. Себебі біз сол жерде анау наркотик қолданған наркомандарменен ішіп ұсталғандармен, жақсы ішіп ұсталғандар қойшы, ол ертесінде есін жияды. Мынау наркотик қолданған адамдар ол есін жимайды екен. Есін жиғанда қайтадан жаңағы наркотикке қажеттілігі басталған кезде ол қатты мазасызданып сондай ана өзінің ескеріне қойғанын білмейтін сондай болады екен. Ондай адамдар біз ана демалысқа арасында күш уаққа шығарғанда көрдік. Бірақ әйтеуір бір жақсысы ондай адамдар мен жатқан камерада болған жоқ. Көрші камераларда болды, жаңағы басқалардың мазасын алған сондай бір қолайсыз жағдайлар. Бір камерада қанша болдыңдар? Мен алғашында кіргенде 10 адам болды бір камерада. Сосын екінші неге жеткенде, екінші күні басқа бір неге жеткенде онда 6 адам болды. Тар енді. Өзі де сол 6 адам сыйып, одан кейін ортасына бір кішкене ғана шағын ғана жер стол қойып қана тамақ ішетінде ғана мүмкіндік бар, басқа мүмкіндік қозғалатындай мүмкіндік жоқ, сондай өте тар. Болды, аман есен шыққаныңа қуаныштымыз, Беке. Өте үлкен тарихи оқиға. Сенің басыңда ғана емес, Атажұрт партиясында ғана емес, бұл тұтас қазақ тарихында Қазақстанның тәуелсіздігін Қытайға сатқан тарихи оқиғаға тұспа тұс келіп отыр. Жалпы осы тарихи оқиғаның символы болып түрмеге кіргеніңмен құттықтаймын. Әрине, бұл енді
bizden әрине қырып жойғанымыз жоқ, бірақ азамат ретінде осы қазақтың ұлы ретінде мен өзімнің мемлекетімнің Қытайға сатылып жатқанына әрине өзсіз қала алмас едім. Мен тікелей айтайын, бұл мемлекетті сатқандық. Ашық түрде мемлекетті Қытайға сатып жатыр. Шекараның барлығын алып тастады деген сөз, яғни Қытаймен біздің қазір шекарамыз жоқ. Қытайға бейресми түрде қосылып, оның өзімізді қазақшаның ішінде өз еркімізбен Қытайға bir provinsiya boluğa kelisdir degen söz. Al biraq onu kelisip jatqan men emes, onu kelisip jatqan bilik. Al men qazaq xalqining ul retinde oğan hech qachon kelispeyman jani men ömrimning soňuna deyin egerde osu kürös täwizlik saqtaymın. Osu küröske men özüm darmaymın. Ütkeni ol batırlıq emes. Men osu ultimning aldındagı milletim osu täwizlikti saqtaw meniñ milletim. Soğan men öz ülesimdi qosamın. Jani bizdiñ Atajur partiyasında maqsatı osu. Қазақтың тәуелсіздігін арқаға жалғастырып, елімізді дүниедегі алдын қатардағы ел құрып шығу. Тәуелсіз, нағыз, шын мәніндегі тәуелсіз демократия құрып шығу. Біздің армандағанымыз бұндай басқаларға бодан болу емес, біздің армандағанымыз шын тәуелсіз Қазақстан. Сол үшін күресеміз. Күрес жалғасады. Жақсы, жақсы, аман бол. Жақсы, сау болыңыз.